Біз жаңғыру жолында бабалардан мирас болып, қанымызға сіңген, бүгінде тамырымызда бүлкілдеп жатқан ізгі қасиеттерді қайта түлетуіміз керек. Нұрсұлтан Назарбаев. Болашаққа бағдар рухани жаңғыру жолдауынан. Отырар кітапханасында соғыс өнері туралы кітап бар екен. Сол кітаптағы сызбаны алу керек. Ұқтың ба? Жарайды. Бір жолын табармыз. Ей, тоқтаймын деп айтпадың ба? Әке, жылқыларды көріп келдім. Бастау жақта жайылып жүр екен. Түнде шөп басына шық түсті. Демек, ауа райы жақсы болады екен. Оны байқағаның дұрыс. Айбол, Ау, бері келші. иә, әке. Балам, енді саған білім алатын кез келді. Сондықтан бүгін Отырарға жолға шығасың. Сондағы ескі досым ұстаз ғой. Соның қолына барасың. Тамаша! Отырардан әкелген тәтті бәліштің дәмі әлі аузымнан кеткен жоқ. Жақсылап тоятын болдым. Хей, баламысың деген ай. Жақсы білім алсаң, бар өмірің тәтті болады. Түсіндім, әке. Ей, көзің бақырайып, сен кімсің? Қайдан жүрсің? Мен Айболмын. Атып алған олжамды алғалы келдім. Бауырым, қуланбаш, қайдағы олжа? Електі мен аттым. Жоқ, елікті құлатқан менің жебем. Мұрныңды бет қылар ма едім? Жарайды, жүр, көрейік. Мен құлаттым дейді ғой. Мәссаған! Екі жебе қадалған ба сонда? Иә, екі жебе бірдей қалай тиген? Енді не істейміз? Төбелесеміз бе? Сенің есімің кім? Атым Жанай. Белдескенде атып ұрам. Қалай болса солай. Олай болса, Жанай, біз бөлісті ата жолына салып көрейік. Ата жолы? Ол қалай? Қасымыздан ешқандай қара көріп тұрған жоқпын. Мысалы, сен қай жылы туылдың? Барыс жылы. Мен де барыс жылы. Ал қай айда? Наурыз. Мен жаздың шілдесінде дүниеге келіппін. Демек, олжас сенікі. Қалайша? Сен менен 3 ай үлкен екенсің. Ал бізде жас үлкенге жол береді ғой. Тоқты. Жоқ. Айбол. Әділетсіздік болады. Екеуміз де құрдас екенбіз. Олай есептегеніміз дұрыс емес. Енді не істейміз? О, таптым! Ешкі бақтым. Сен қайдан боласың? Сонау Қаратаудан, Сіргелі жайлауынан. Демек, олжа сенікі. Өйткені сен қонақ екенсің. Ал қазақ қонағын сыйлаған. Ал сен қайдан боласың? Қаратау да емес, Алатау да емес, тіпті Ұлытау да емес. Мен киелі Қазығұрт тауынан. Қазығұрт тауы бұл жерге жақын емес. Демек, сен де қонақсың. Жарайды. Ендеше бөліп аламыз. Келістік. Мхм. Бірақ менің жебем тереңірек кірген сияқты. Мен Отырарға оқуға барам. Онда екеуміз де мәз емес екенбіз. Менің де оқуға зауқым жоқ еді. Қымыз ішіп, ет жеп, кекіріп жүретін кездер қалды. Енді кітапқа шұқшиып отыратын болдық. Ей, А? қасқырлар, қашу керек. Бір ғана қасқыр. Қазір мен оны атып алам. Жанай, қасқырлар жалғыз жүрмейді. Тез қашайық. Қаспа, қазір мергендігімді тағы бір көресің. Айттым ғой саған. Айбол, жаңа сен қашайық дедің бе? Иә, қаштық. Жанай! Ши жануар. Ағашқа атайық, Жанай! Уф, құтылдық ау әйтеуір. Кеттік. Мұнда керуендер неге көп? Неге бәрі сандалып жүр? Бұл Ұлы Жібек жолы. Күн шығатын жерден бастап, бататын жерге дейін созылған жол. Осы жол арқылы мыңдаған елдер бір-бірімен араласып жатыр. Өй, бәрі ерігіп жүргендер ғой. Демек, біз Сыр бойына жақындадық. Отырар да алыс емес болар. Иә, кет. Шу жануар. Айбол, әне, Отырар көрінді. Келіп қаппыз ғой. Балалар, келіңдер. Не деген үлкен? Мәссаған! Зәулім үйлерін қарашы. Сен не мұнда? Бірінші рет келуің бе? Иә, алғаш келуім. А, олай болса мен саған Отырардың талай жерін көрсетем әлі. Бұл жердің жігіттері мені жақсы таниды. Талайын сындырғам. Қысқасы, анау мынау, талқан палау, тірлік бірлік жасаймыз. Айбол, сен баратын үй қайда еді? Әкем диірменнің қасында деген. Ол қалып кеткен алба жер ғой. Жарайды, онда сен тура кетесің. Осы жол диірменге апарады. Абай бол. Ертең жолыққанша. Сау бол, Жанай. Әлі ұйықтап жатсың ба? Тез жүр, сені қаламен таныстырамын. Жүр енді. Қазір шығам. Әкел бесті. Сәл болмағанда өліп едім. Міне, кітаптың сызбасы бар бетін жыртып алдым. Өте жақсы. Тездетіп осы құрылғыны жасауға кірісеміз. Ай толғанда қалаға шабуыл жасайсыңдар. Соған дайын болыңдар. Ләппай тақсыр. Естігенімізді Отырар әміршісіне айтайық. Бізге сене қоймас, баламыз ғой. Бірақ олар кітап туралы айтты. Соны іздеуіміз қажет. Жоспар бар ма? Бірінші, шапандағы кісінің кім екенін білуіміз қажет. Ал екінші, қашу керек. Иә. Әрең құтылдық қой. Үшінші не? Үшінші, шапандағы кісіні жоғалтып алмау. Кеттік. Тоқта. Кет, кет, кет. Хоппа. Бұл кім болды екен? Білмедім. Хан сарайына кірді. Хан сарайы? Керемет! Демек, хан сарайының қызметшісі болғаны ғой. Енді не істейміз? Бүкіл адамзатқа белгілі көптеген ғалымдар білгендерін келер ұрпаққа қалдыруды парыз санаған. Міне, мынау кітап. Бір ғана кітап. Ал білесіңдер ме, осы бір кітап үшін қаншама ғалымдар бүкіл өмірін сарп етті. Ал сендердің қазір ғылымның қай саласы болса да тез меңгеруге мүмкіндіктерің бар. Сол үшін көп оқу керек. Ұстаз, соғыс өнеріне арналған кітап бар ма? Әрине бар. Майдан салудың өз жоспары, әдісі, мақсаты болады. Ол өз алдына бір ғылым. Алайда сендерге алғашқыда дүниетаным, көркем сөз және математика сабақтарын алған дұрыс болады. Отырар әміршісі келеді. Ұстаз, аман есенсің бе? Әл-Фараби айтқандай, тәрбиелі білімді азамат Кемел мемлекеттің қазығы. Сондықтан білім ордасына алтынмен 1000 теңге бөлем. Әміршім, қазынаның ақшасын болмашы нәрсеге жұмсағаныңыз қалай? Одан гөрі сарайыңыздың қамын ойлағаныңыз дұрыс болар. Жоқ, сарай күте тұрады. Алла разы болсын, әміршім. Жанай, біз соғыс өнеріне арналған кітапты табуымыз керек. Оны қайдан табамыз? Кітапханадан. Кеттік. Мәссаған, Отырарда осынша кітап бар ма? Адамзаттың бар қазынасы осында. Әй, сен де қағаздарды қазына деп, бірақ жұрттар Отырар кітапханасы деп шулап жүреді. Соны түсінбедім. Енді мынаның арасынан кітабыңды қалай табамыз? Қазір. Міне, мынау біз деген кітап. Дәл өзі. Соғыс өнері жөнінде. Сендей қиялшыл баланы бірінші рет көруім. Кітаппен емес, қолмен соғысу керек. Мына жердің парағы жыртылған. Жауға ол не үшін керек болды екен? Біреу қағаздан қайық жасап ойнаған шығар. Қане, келесі бетті көрейік. Міне, қамалға шығатын құрылғы. Олар осыны жасауда. Демек, біз әрекет жасауымыз керек. Не әрекет? Менде жоспар бар. Кеттік. Я, дайынсыңдар ма? Бәрі дайын. Сырдарияның бойындағы тоғайда қалың қол сақадай сай тұр. Күзетшілерді аластаған соң от жағып белгі берем. Қалаға басып кіріңдер. Ләппай тақсыр. Жүр. Уақыт болды, қақпаны жаба беріңдер. Бұл кім? Әжей, түнделетіп неғып жүрсіз? Сендердің жұмыстарың ауыр ғой, балам. Кеше жайлаудан балғын қымыз әкелгем. Дәм татыңдар. Қымыз болса тартынбаймыз. Рахмет сізге, қартана. Тапшы қане. Ей, сен менімен жасырынбақ ойнайын дедің бе? Онда біліп ал. Мен сендей сатқынды жазалауға келген Жебірейілмін. Күшіктер, сендер екенсіңдер ғой. Қазір сендерді. Кеттік. Терілеріңді тірідей сыпырамын. Жанай, тез дабыл қақ. Отырарды бәрібір жаулаймыз. Бұл шаһарға мен әмірші боламын. Бастарыңды алмасын десеңдер, мені тез босатыңдар. Кәне, босатыңдар. Көңілімдегі күдік рас болып шықты. Оңбаған сатқын неме. Сен жазаңды аласың. Мұны ұстаған сендер ме? Иә, біз едік. Жарайсыңдар, балалар. Бірақ алғысты кейін айтамыз. Қазір жауды қайтару керек. Қане әскерлер, ұрысқа дайындалыңдар. Жауды қақпаға жақындатушы болмаңдар. Олар мұны қалай жасады? Кітапханадағы сызбаны ұрлап оларға берген сіздің уәзіріңіз. Ой, залым. Әміршім, біздің оған қарсы жоспарымыз бар. Ол қандай жоспар? Қашықтығы 300 қадам, бұрыштама өлшемі 25. Атыңдар! Атыңдар! Айбол. Білектен ақылдың күшті екенін енді түсіндім. Сол үшін саған рахмет. Қалай, кітапқа шұқшиып отыруға дайынсың ба? Иә. Осылай Отырар қаласы жауға 6 ай бойы берілмей қарсылық көрсетті. Екі кішкентай балалардың тапқырлығы мен қырағылығы жау әскерінің бетін қайтарып, жеңіске жол ашты. Отырар халқының өз қаласын қорғаудағы көрсеткен көзсіз ерлігі бүгінгі ұрпақтың мақтанышы мен қайтпас рухының үлгісіне айналды. Бұл сенің тарихың.